Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер, француз тілін үйрену каналына қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен француз тілінде текст оқитын боламыз. Mon jour de travail деп аталады. Осы текстті оқимыз әрі аударатын боламыз. Астында, яғни сіздерге сөздіктер беріледі, сондықтан да қағаз қаламдарыңызды дайындап отырыңыздар. Енді текстке көшпес бұрын сіздерге алдымен түсіндіріп кетейін. Қазір текстте асты сызылған әріптер болады. Олар оқылмайды, яғни көбіне сөздің соңында келетін әріптер кей кезде дауыссыз дыбыстар оқылмай қалады. Бірақ, яғни тексттегі сөздердің барлығында емес, уже бір рет қайталанғаны болса, мен уже оны астын сызбай кете берем. Келесі екінші жирнімен белгіленген әріп, ол ережеге сай оқылады. Көбіне қосылған әріптер бірнеше әріп бірігіп бір әріпті береді ғой француз тілінде, бір дыбысты береді, яғни сол үшін де оларды жирнімен белгілеп қойды. Келесі, егер де етістіктер неге өзгеріп кеткен деген сұрақтар болатын болса, мысалы je prends деп тұрады, бірақ негізінен ол prendre деген етістік. Сондай түсінбеушіліктер болып жатса, онда каналымда етістіктерге арналған арнайы видео бар, соны көріп шығуға кеңес беремін. Ал сіздер дайынсыздар ма? Дайын болсаңыздар, біз бастаймыз. Tous les matins, à cette heure précise, mon réveil du matin se met à sonner. Tout, енді бірінші сөзден бастайық. Tout деген сөздің соңында S әрпі оқылмай қалады. O, U әріптерінің қосындысы бізде U дыбысын береді, сондықтан да tout деп оқимыз бұл сөзді. Келесі, le дегенде ES яғни соңындағы S әрпі оқылмай қалады. Сондықтан да le деп оқимыз. Matin, бұл бізде таң деген сөзді білдіреді. Яғни tous les matins деген каждое утро. Әрбір таң сайын деп аударылады қазақ тіліне. А дегеніміз бұл сағатты уақытты айтқан кезде қолданылатын бізде предлог. Set. Негізінен осы сөз француз тілінде Т әрпі сөздің соңында келсе оқылмайды, бірақ мына сөз исключение болып табылады, яғни ережеге бағынбайды. Сондықтан да set деп оқимыз. Cette heure. H әрпі бізде оқылмайды мүлдем. Ü әріптері бірігіп Ö дыбысын береді. Heure деп айтамыз. Сондықтан сағат. Heure деген сағат деген мағынаны білдіреді. Précise. ES, яғни сөздің соңында S әрпі оқылмайды. Mon, менің деген сөз. Réveil du matin. Réveil. I және L әріптері қосылып I дыбысын береді. De matin. Бұл сөз түсінікті. Semer деген. Яғни бұл жерде бірінші оқылуын түсіндіріп кетейін. Me дегенде Т әрпі сөздің соңында оқылмай қалады. Sonner. Дегеніміз предлог, яғни ол екі етістіктің арасында қолданылады. Сондайда қызметі бар предлогының. Sonner деген шырылдау. Так, енді қараңыздар. Аударып бастайық. Әрбір таң сайын сағат ровно 7-де, précise ровно, яғни 7 heure 7-де, mon réveil de matin. Mon менің деген сөз, réveil de matin оятқыш, яғни будильник. Semer. Қараңыздар, мына жерде сөздік бар. Se mettre деген етістік. Француз тілінде ол жеке өзі тұру, отыру, жату деген мағынаны білдіреді. Бірақ егер де se mettre à faire quelque chose, яғни se metre'дан кейін келетін болса, предлог одан кейін етістік келетін болса, онда бір нәрсе істеп бастау деген мағынаны білдіреді. Sonner дегеніміз бізде шырылдау. Будильниктің шырылдауы немесе басу, қағу дейміз ғой, есікті, сондай мағынада қолданылады. Тағы да бір рет оқиық осы жерді.
Tous les matins, à cette heure précise, mon réveil du matin se met à sonner. Өздеріңіз тағы да бір мәрте оқып көріңіздер. Ережелерге мән беріп. Мына сөздерді скриндап алыңыздар. Жазып алуға кеңес берер едім негізі. Өте көп жаңа сөздер бар сіздер үшін. Келесі екінші сөйлем. Je m'étire, referme mes yeux, mais là, il est temps de me lever. Je деген мен деген сөз, иә. M'étire, s'étirer деген етістіктен шығады. Яғни керілу, созылу деген мағынаны білдіреді. Растяжка, растянуться деген сияқты. Referme, қайта жұму, көзді. Mes yeux деген ме деген менің. Yeux деген көз деген мағынаны білдіреді. Mais, бірақ деген сөз. Et là, өкінішке орай. Il est temps дегеніміз бірге жүреді. Бұл сөз ағылшын тілінде it's time to деп аударылады. Яғни уақыты келді, бір нәрсені жасайтын уақыт келді. Орыс тілінде пора, например, пора обедать дейді ғой. Сол кезде либо пора спать деген сияқты. Il est temps de me lever. Se lever деген етістік бар. Сол сөзден шығады. Lever дегеніміз тұру деген мағынаны білдіреді. Қайтадан бір оқып шығайық осы абзацты. Je m'étire, referme mes yeux, mais là, il est temps de me lever. Келесі. Avant de me précipiter dans la salle de bain, je fais mon lit. Avant, a және n әріптерінің қосындысы аң болып оқылады, яғни ол носовой деп аталады. Орысша мұрыннан шығатын дыбыс осы аң. De me précipiter. С әріпін белгілеп қойдым, себебі ол и, ү, y әріптерінің алдында келсе, с әрпі с болып оқылады. Дәл английскийдағыдай ғой. Мысалы, city деп айтамыз ғой, бірақ көп жағдайда к болып оқылады. Басқа жағдайларда к болып оқыла береді. Француз тілінде де солай осы әріп. Мына жерде и әрпі келгендіктен, одан кейін келіп тұр, с әрпінен. Сол үшін мына жерде с болып оқылады. Précipiter. әрпі. әрпі е дыбысын береді, етістіктермен келсе егер. Даң деген мына жерде а, н әрпі келіп тұр, тағы да. Сондықтан оны аң деп дыбыстаймыз, мұрнынан шығады. С әрпі сөздің соңында оқылмайды, сондықтан даң деп оқимыз. La salle de bain. Мына жерде а, и, н әріптері қосылып, ң дыбысын береді. Как будто әрпі соған әрпін қосқан сияқты ғой. Бізге негізінен жеңіл соны айту қазақтар үшін. La salle de bain, je fais. Фе деген фе етістігінен шығады, жасау. Яғни je fais жіктелген кезде осылай болады. Mon, о, н әріптері қосылып, оң дыбысын береді. О плюс ң дыбысы. Ли, т сөздің соңында оқылмай қалады, сондықтан ли деп оқимыз. Қараңыз енді аударайық. Avant дегеніміз уақыт тұрғысынан айтқанда алдында. Мысалы, бір нәрсенің алдында, сабақтың алдында деген сияқты да. Заттың тұрғысынан емес, уақыт тұрғысынан айтқанда. Даң дегеніміз да, мысалы, мына жерде бізде ваннада деген сөзде қолданылған. Salle de bain, ванна. Faire le lit, төсек жинау. Негізінен faire le lit. Бірақ мына жерде жөмен келгендіктен оны жүктеген. Ли дегеніміз кровать деген мағынаны білдіреді. Әзірге осы да жетеді деп ойлаймын. Қаламдарыңызбен, қағаздарыңызға жаңа сөздерді түртіп алыңыздар. Видео пайдалы болған болса, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Тағы да осындай
форматта видео қалайсыздар ма, соны да жаза кетіңіздер. Егер де сұраныс көп болатын болса, алдағы уақытта осындай тақырыпқа қайтадан осы текстті жалғастыратын боламыз. Назарларыңызға көп рахмет. Сау болыңыз.